Мемлекеттік қазынадан 1 триллион 681 миллиард теңге бөлінеді. Күнігіше елбасы жарелаған жолдаудағы тапсырмаларды орындауға осынша қаражат қажет. Қыруар қаржы қайда жұмсалады? Бұл жайында экономика шолушысы Әсел Тумаш қыз айтып берсін. Әсел, қайырлы таң. Сонымен мемлекет басшысы қай салаға қаржы бөлуді тапсырды? Рахмет, Тастан. Армағайын, я елбасының жыл сайынғы халыққа жолдауында қалыс қалмайтын ол білім саласы. Әсіресе өскелең ұрпақтың заманға сай білім алуы назардан тыс қалған емес. Биылда мемлекет басшысы осы саладағы олқылықты саусақпен санап берді. Жыл сайын есігін айқара шатын білім ордаларының санын көбейту тапсырды. Қазынадан қанша қаржы керек, ол жайында сәлден кейін экраннан алыстамаңыздар. Қазынадан 50 миллиард теңге бөлінеді. Қыруар қаржы мектептердің құрылысына жұмсалмақ. Нәтижесінде апатты жағдайдағы мектептер мен үш ауысымды білім ордаларының мәселесі шешіледі. Ерлан Сағадиев басқаратын министрлік 500 орындық мектеп салу үшін шамамен 1,5 миллиард теңге қажеттеп отыр. Бұған дейін, яғни 2015-2019 жылдары 52 мектептің құрылысына ұлттық қордан 280 миллиард теңге бөлінді. Соған қарамастан әлі де 16 апатты жағдайдағы білім ордасының мәселесі баса шық күйінде қалса, мыңдаған оқушы үш ауысымды мектепте оқуға мәжбүр. Ал олқылықтың орнын толтыру үшін елімізде жыл сайын 100-ге жуық мектеп салынуы керек, дейді жауапты министрлік. 2015-2017 жылдары ұлттық білім беру деректері базасында 204 үш ауысымды және 105 апатты жағдайда білім беру мекемесі бары белгілі болды. Біз үш жылда 109 мектептің құрылысын аяқтадық. Қазір 41 жаңа нысанның құрылысы жүріп жатыр. Осы мақсатта ұлттық қордан, республикалық және жергілікті бюджеттен 280 миллиард теңге бөлінді. Әсел, мемлекет басшысы бизнесті көтеруге қатысты нақты тапсырмалары берді. Бұл жайында мамандар пікірі қандай? Жолдау кәсіпкерлер үшін де жағымды жаңалыққа толы болды. Дәл осы іскер азаматтарды қолдау мәселесін елбасы әрдайым басты назарда ұстайды. Қолайлы жағдай жасау керектігін үнем айтады. Яғни ақсап тұрған қайта өңдеу саласын дамыту алдағы міндет. Осы мақсатта өңдеу секторына жыл сайын 500 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Жалпы жарты жылдың ішінде бұл сала 7,9 триллион теңгенің өнімін өндірді. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 25%-ға артық. Әсіресе тау-кен өндірісінің жұмысы алға ілгерілегенін байқауға болады. Мұндағы көрсеткіштер 2,5 триллион теңгеге жуықтаған. Тізімді өңдеу өнеркәсібі жалғастырады. Үштікті транспорт саласы қорытындылайды. Ал енді өңірлер бойынша бұл салада Атырау облысы көш бастайды. Астана мен Алматы қалаларда үздіктер қатарында. Кәсіпорындар салық есебінен қазынаға 2,5 триллион теңге қаржы құйылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 49,6%-ға артық. Президент жүктеп отырған басты міндет ішкі нарықты отандық өніммен қамтамасыз етіп, экспортты арттыру. Мемлекет басшысы бұл орайда ұлттық банкке тапсырма жүктеді. Қаржы ұйымы кәсіпкерлердің ісін дөңгелетуге қолдау көрсетуі тиіс. Экспорт көлемін арттыруға басымдық беру керектігін айттыңыз. Бұл ретте сыртқа тасымалданатын өнім көлемі артты ма? Статистика не дейді? Тастан, сұрағыңыз орынды. Мәселен, еліміз Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдермен сауда байланысын нығайтты. Сандарға сүйенсек, алыс-беріс көлемі 10%-ға өскен. Жарты жыл ішінде одақ елдермен сауда-саттық көлемі шамамен 11 миллион долларға жетті. Оның ішінде экспорт 3 миллионнан асты, ал импорт 7 миллионға жуықтайды. Әсіресе Қазақстан мен Ресейдің ынтымақтастығы нығая түскенін байқауға болады. Көрші Ресеймен тығыз экономикалық байланыс төл теңгемізге әсер етті. Қазір еліміздегі ақша айырбастау бекеттерінде ақш валютасы 372 теңгеге саудаланып жатыр. Сарапшылардың пікірінше доллардың қымбаттауына рубльдің әлсіреуі әсер еткен. Экономика жаңалықтарының реті осындай, басты ақпараттық арна қосулы болсын. Рахмет, экономика саласына шолу жасаған әріптесім Әсел Тумашқызы болатын.